Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалық студияда Алмат Хамид Сурдо Дормада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Алдағы 5 жылға жоспар бүгін Нұр Отан партиясының кезектен тыс 20-шы съезі өтті. Бірінші, әр азаматқа өз әулетін жүзеге асыру үшін тең мүмкіндік беру. Екі жылдан соң еліміз 100% интернет желісіне қосылмақ, ал облыста 80-нен аса ауылға интернет қажет. Қашан қамтылады? Бір жарында мектеп сабақтары басталады, содан басталады, ұстамайды интернет. Мен ішпеген ғу бар ма? Сарқандық театр ұжымы Талдықорғанда қойылым қойды. Абайласты демектер кемел ададан кем төккізді, албасты бас десекші. Бүгін Нұр Отан партиясының кезектен тыс 20-шы съез өтті. Қаулымен шешім қабылданды. Парламент мәжілісі депутаттарын сайлау бойынша тізім бекітілді. Партияның сайлау алды бағдарламасы қабылданды. Алдағы 5 жыл жоспары белгіленді болды. Өзгерістер жолы, әр азаматқа лайықты өмір. Бұл Нұр Отандықтардың сайлау алды бағдарламасының атауы. Негізгі 4 бағытқа басымдық берген. Бірінші, әр азаматқа өз әлеуметтік жүзеге асыру үшін тең мүмкіндік беру. Біз әлеуметтік экономикалық саясатта нарық тәсілдерін басшылыққа аламыз. Қаржыны және жәрдемақыны негізсіз оңды-солды таратуды доғару қажет. Мемлекет атаулы әлеуметтік көмекті шын мәнінде мұқтаж адамдарға беру керек. Ең бастысы әлеуметтік әділдік. Сол себепті мұқтаж жандарға қамқорлық жасауға баса мән береміз. 5 жылдық жоспар да елеулі. Әлеуметтік салаға ерекше назар аударылады. 20 заманауи медицина орталығы мен 2 ғылыми клиника ашылады. Жоғары деңгейлі 2 жоғарғы оқу орнын ашу мен 800 жаңа мектеп салу жоспарда. Гранттар саны 50%-ға артады, яғни 75 мың студент тегін білім алады. Студенттер шәкіртақысы 2 еселенеді, ал магистр, докторанттар стипендиясы 1,5 есеге өседі. Дәрігер, мұғалім, тренер еңбекақысында да өсім болады. Алдағы 5 жыл ішінде әлеуметтік төлемдерді жыл сайын индекстеу үшін 3 триллион теңгеден астам қаражат бөлінеді. Жеке көмекші қызметін пайдаланбайтын бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың барлығына қосымша әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Осыған орай берілетін арнаулы жәрдемақы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 1,4 есе көбейтілген мөлшеріне тең болады. Жалпы партия жоспарының бір парасы осы, ал осы іске ықпал ететін депутаттар алдағы сайлауда анықталады. 20-шы съезде тізімі бекітілді. 126 кандидат бар. 77-сі партияшілік праймерис қорытындысы негізінде анықталған. Ал 49-ы орталық партия квотасы бойынша тізімге енді. Қатарында Алматы облысынан 8 кандидат бар. Бірі көпбалалана журналист Әлия Маратқызы. Алматы облысының Қарғалы ауылынан осынау үлкен мінберге праймериз арқылы келіп отырмын. Өзім тұратын аудандағы 24 ауылдық округті түгел аралап, тұрғындармен кездестім. Оларға партиямыздың бағдарламасын түсіндірдім, аманаттарын жинадым. Дебат кезінде партияның сайлауалды бағдарламасын жан-жақты талдап, айтып бердім. Бағдарламадағы әйелдердің басшылық орындардағы үлесі 30%-ға жетеді деген мақсаттың орындалатына толық сенемін. Сенімін білдіріп, жиында өз ойын айтты. Әйелдер мәселесін шешуге арналған комитет құруды ұсынды. Онысы елбасы, партия төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы назарынан тыс қалмады. Жаңағы делегаттардың сөйлеген сөзінің ішінде керемет жақсы ойлар болды. Әлия Апсеметова әйелдер жайында жеке бір орган болу керек деді, оны үкімет қарап шықсын, ол қалай екен. Бізде шынында да әйелдерді қолдайтын ана министерсі, мына министерсі да бір комитеттер бар. Әйелдердің мәселесін қарау керек. Бүгін көп жағдайлар бар. Мынау карантин кезінде отбасындағы талан-тараж көп болып кетті. Отбасындағы қылмыс көп болып кетті. Әйелдердің барар жері басар тауы болмай қалады кейде. Балалар қиналады. Сондықтан мүмкін керек шығар, оны қарап шығайық.
Съезд соңында әкім Амандық Ғаббасұлы делегаттар мен кандидаттарды құттықтады. Алдағы сайлауда сәттілік тіледі. Кезектен тыс жиында қаралған тақырыпқа қысқаша шолу жасады. Өңірдегі атқарылған істерді айтты. Мемлекет басшысы говорит, что елбасы сказал, Елбасымен мемлекет басшысы айтқандай, бізде көп іс атқарылып жатыр. Ендігі жоспар шағын және орта бизнес көлемін ұлғайту. 2025 жылға 35%-ға жеткізу жоспарланды. Ал бізде Алматы облысында бұл көрсеткіш бүгіннің өзінде 34%. Жұмысты күшейтіп, ел мен өңір дамуы жолында бірігіп, еңбек етуіміз қажет. Сондай-ақ өңірде атқарылған істі халыққа жеткізе айтып, түсіндіріңіздер. Сіздер енді халықтың адамысыздар. Осы съезде мәжіліске депутаттыққа кандидаттардың тізімі бекітілді. Ол тізімде өте белсенді, сенімді азаматтар бар екен бізді қуантады. Енді мақсаттарды бағдарламада көрсетілген орындауға біз бастауыш партия ұйымы ретінде атсалысып, барлық қолдан келген жұмыс жасаймыз деп сендіреміз. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Бас партияның кезектен тыс 20-шы съезінде маңызды бағыттарды жетісулық жастар да талқылады. Елбасы қатысқан жиыннан соң қалалық партия филиалында еріктілермен кездесу өтті. 120-дан аса жас, өзгерістер жолы, әр азаматқа лайықты өмір атты жаңа бағдарлама жайында өз ойларын ортаға салды. Өз кезегінде облыстық партия филиалының төрағасы праймериздің маңызды тұстарын түсіндірді. Айтуынша 1047 үміткер бақ сынаған саяси доданың 25%-ын жастар құраған. 2023 жылы Алматы мен Талғар арасында жеңіл рельсті көлік қатынайды. Жоба жүрдек трамвай деп аталады. Іске асса, бірінші таңертең және кешкі мезгілде көлік кептелісінің азаюына септеседі. Екіншіден тұрғындар жайлы көлікпен қалаған бағытқа жететін болады. Тиімді жобаны түріктер ұсынып отыр. 25 жыл бойы әлемнің әр түкпірінде жол көлік құрылысын жүргізіп жатқан Макойл компаниясы. Бұл фирма 750 миллион доллар қаржы қойып, үлкен Алматы айналма автомобиль жолы жобасына қатысып отыр. Яғни құрылыспен ғана емес, қаржыландырумен де айналысады. Бүгін түрік инвесторлары облыс әкімімен кездесті. Талғар, Қаскелең жол қатынасын реттеуде жобаларын ұсынды. Жеңіл рельсті көлік қиылыстарын салмақ бірнеше кезеңнен тұрады. Егер сіз келсеңіз, біз бірден бастаймыз, жобалаймыз, қаржыны да өзіміз саламыз. Шыны керек, ірі іске уақыт керек, кем дегенде бір жыл. Женіл рельсті көлік құрылысы мен ескі жолды кеңейтуді қатар алып жүреміз. Басты проблема қазір жоғары Талғар мен жоғары Қаскелең жолдары. Сіздерде бірінші кезекпен жоғары Талғар трассасы мен женіл рельсті көлігін саламыз деп отырсыздар. Екінші кезекпен Қаскелең жолын төменгі жағынан Алматы Бішкек жолымен қатар салуға болады. Егер Талғар трассасы бойынша сіздер құрылыс бастауға бел бусаңыздар, оң степ қуанамыз. Бұл өте қажетті жоба. Екі жақ меморандум жасайық. Өз тарапымыздан жан жақты қолдау көрсетеміз. Бірге жұмыс істейік. Талдықорғанда автобустар толығуы мүмкін. Отандық өндіруші Сарыарқа автопромның қоғамдық көліктері бүгін тест-драйвтен өткізілді. Олардың басты артықшылығы көлікте мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған пандустар қарастырылған. Мүгедектерге арнайы орындар, дәрі қобдишалары мен үш бейне бақылау камерасы қоса жұмыс істейді. Егер жаңа автобустар қала әкімдігі тарапынан мақұлданса, облыс орталығына 60-ы сатып алынбақ. Айта кетейік, бүгінде қала көлемінде 26 бағытта жүретін 190 автобус қатынайды. Қазір көріп тұрған автобустарыңыз 8-де 3 метрлік Сарыарқа автопром автобусы, Ютонг деген маркадағы. Биылғы таңда біз Жетісу СПК мен перевозчиктерге 61 дана автобус алып беру жоспарланды. Өңірімізде бір тәулікте 22 адам коронавирус жұқтырған, төртеуі Талдықорғанда тіркелді. Жалпы вирус жұқтырған 22 тұрғынның алтауында індет анықталған. Қалғаны симптомсыз, дейді облыстың бас дәрігері. Басқарма басшысы аймақтағы эпидахуалдың жағдайын баяндады. Ол дәстүрлі баспасөз жиынында облыста эпидемиологиялық жағдай тұрақты екенін жеткізді. Сондай-ақ коронавирустың екінші толқынына дайындығын пысықтады. Аурудың алдын алу үшін аймақта қандай шаралар атқарылып жатқандығын, облыстық ауруханада қанша төсек орын әзірленгенін айтты. Бұл
бүгінгі таңда дайындығымыз екінші толқынға, сіздер білесіздер, 5280 төсек орын дайын, оның ішінде 534 аппаратымыз бар. Және де сіздер білесіздер, кислородная станциямыз салынған, 13 және 13 станцияға тағы да 3 станция жаңадан салынып жатыр. Сонда қазіргі таңда 16 болады. Облысқа еліміздің төтенше жағдайлар вице-министрі Марат Күлдіков келді. Ол сапары барысында төтенше жағдайлар департаментінің бірқатар бөлімшелерін аралап, материалдық техникалық базасымен және авариялық құтқару жұмыстарын жүргізу дайындығымен танысты. Сондай-ақ төтенше жағдайдың алдын алу және жою бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстарды көрді. Вице-министр Алматы облысының әкімі Амандық Баталовқа аймақтық департаменттің жаңа басшысы Асқар Тойшыбекті таныстырды. Артынша Асқар Тасболатұлы онлайн режимде департаменттің және жеке құраммен байланысқа шықты. Тағайындаудан құлағдар етті. Өзара жұмыстарына сәттілік тіледі. Айта кетейік, бұған дейін Асқар Тасболатұлы ұжымға белгілі беделді. Төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары лауазымында болған. Азаматтық қорғау саласында ел тәуелсіздік алғалы қызмет жасап келеді. Үйленген, қосағымен 3 бала тәрбиелеп отыр. Алдағы 2 жылда елдегі елді мекендер 100% интернет желісіне қосылады. Цифрлы Қазақстан бағдарламасымен облыста бүгінге дейін 220 елді мекен жылдам желге қол жеткізген. Қажеттілік тағы 70-тен аса ауылда бар. Оларды қамту деңгейі қалай жүріп жатыр, қандай жобалар қолға алынған, барысын мамандарды аралап, жағдайды сараптап келген тілшіміз біліп қайтты. Қазір елімізде 117 қала мен 3,5 мыңға жуық ауыл кең жолақты интернетке қосылған. Бұл жалпы халықтың 94%. Алматы облысында 661 ауыл интернет игілігін көріп отыр. Тағы 71 ауылға жылдам желі қажет. Сұранысты орындау үшін биыл СНП 250 плюс жобасы бастама алған. Ол бойынша алдымен тұрғындар саны 250 адамнан асатын елді мекендерге 3G, 4G мобильді интернеті жетеді. Ауылдарда тегіс актив теле 2 билайн сынды қолданыстағы ұялы байланыстар қол жетімді болмақ. Жалпы ұзындығы 2400 шақырым талшықты оптикалық желісінің құрылысы аяқталды. Талшықты оптикалық желісі құрылды ғой, инфрақұрылым. 159 елді мекенде. Енді сол талшықты оптикалық желіге мына мобильді операторлар өзінің базалық станцияларын қосу арқылы байланыстың сапасы жақсаратын болады. Әр ауданнан Ақсу ауданында мысалы 7 елді мекенге талшықты оптикалық желісі тартылды. Оның ішінде бұрынғы аудан орталығы Қапал ауылында мүмкіндік пайда болды. Кербұлақ ауданында бұл не бойынша бағдарламаның аясында 14 елді мекенге талшықты оптикалық желісі тартылды. Қосымша облыста 7500 портқа расширен жұмыстар жүргізілді. Жаңадан 1504 портқа жаңа елді мекендер интернет желісіне қосылды жаңа ауылдардан. 3G түгілі тіпті ұялы байланыс ұстамайтын елді мекендер бар қазір. Алыстағы ауылдарға интернет жүргізу экономикалық тұрғыдан тиімсіз. Қосқан күннің өзінде тұтынушыларға төлемпұл аса қымбатқа шығады дейді мамандар. Сол үшін жоғарыдағы жобаға тұрғыны аз, адам саны 200-ге жетпейтін ауылдар кірмеген. Ауылдардың көбісі шалғай жерде орналасқандықтан оларға бір вышка қоя салып, жаңағы интернет пайда болуы мүмкін емес, оларға 5-6 вышка қоюы мүмкін. Жаңағы бір интернет бар ауылдан келесі ауылға шейін интернет тарту үшін оған кәдімгідей көптеген қаражат кетеді. Сол үшін жаңағы мобильный операторлар олар есептейді өздерінің жаңағы қаражаттарын. Және 3000-нан аса тұрғыны бар үйтаста интернет көптен айтылып келген мәселе. Қалаға қарасты саяжайға жыл бұрын желі тартылғанымен жылдамдығы тым баяу. Әсіресе онлайн оқу кезінде сұраныс артыпты. Үйде ұстамайды, далаға шықса ұстайды. Сол таңертең ұстайды, түстен кейін ұстамайды. Бір жарымда мектеп сабақтары басталады, содан басталады, ұстамайды интернет. Кешке сағат уже 7-тен кейін 8-де ұстайды. Оннан кейін енді жақсы ұстайды ғой. Саяжайдың мәселесін маманнан сұрадық. Қазақтелеком өкілдері шағын ауылдағы теле 2 билайн байланысының нашарлығын бірден айтты. Олқылықты жою жолдарын қарастырған оңтайлы шешімі қос базалық станция. Қазір орнатылып жатыр, келер айда іске қосылмақшы. Итас елді мекенде билайн операторы 4G жылдамдығында базалық станцияны қосуды жоспарлап отыр. Базалық станцияны 90 айының, ағымдағы жылдың 90 айының 6-сына дейін аяқтауды жоспарлап отыр.
Алматы облысында бүгінгі күні 391 мыңнан астам оқушы интернет платформасы арқылы білім алуда. Интернетке қол жетімділік жоқ, 204 мектеп штаттық режимде жұмыс жасап жатыр. Енді мүлдем интернетке қосылмай мүмкіндігі жоқ оқушылар саны 36 мыңнан асат, яғни ол 8-6% құрайды. Яғни ол оқушылар бізде жаңағы көбінесе қазір штаттық режимде оқып жатыр. Атап өттім ғой, жаңағы Шалғайдағы елді мекенде 16 мыңнан астам оқушы бар, кезекші сыныптарда оқып жатқан. Мысалы, бүкіл ауылды жаңағы 4G немесе 3G жаңағы қамтамасыз етілмейді. Ол тек қана ауылдың бір шетінде, екінші шетінде. Онда жерде бізде көбінесе жаңағы 58 мектеп дедім ғой, 58 мектеп. Ол жаңағы телевидение арқылы білім алып жатыр. Қазақстан әлемдік рейтингте ұялы байланыс абоненттері бойынша 21-ші, ал интернетті пайдаланушылар саны бойынша 45-ші орында. 2023 жылы еліміздің барлық өңірінде 5G технологиясы енгізіледі. Қазір бұл іске жеке инвесторларда тартылып жатыр. Мәселен, біздің облыста келер жылы бұл бағытпен 10 ауылға антенна діңгек құрылысы жүргізіледі. Қарабұлақ, Тұздыбастау, Үшқоңыр, Белбұлақ ауылдарына жылдам мобильді интернет қосылады. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өңірлік еңбек инспекциясы басқармасына жыл басынан бері облыс тұрғындарынан 559 арыз шағым түскен. Сала қызметкерлері жоспардан тыс 120 тексеру жүргізіп, 75 заңбұзушылық фактісін анықтаған. Еңбек заңнамасын бұзған 51 заңды және лауазымды тұлғаға 6 миллион 500 мың теңге айыппұл салған. Сондай-ақ тексеру барысында мониторинг жүргізіліп, еңбек жағдайын жақсарту жөнінде ұсыныстар жасаған. Нәтижесінде 100-ден аса жұмысшының құқығы қорғалған. Инспекторлардың айтуынша, еңбек заңнамасы талаптары сақталмауының ең көп тараған түрі жұмысшы мен жұмыс берушінің талап бойынша еңбек шарттарын жасаспауы, жалақының уақытылы төленбеуі екен. Басқарма құжаттарды қолдан жасау тәуекелін жойып, мәліметтердің ашық болуын қамтамасыз ету мақсатында 13100 жұмыс берушінің 158500 еңбек шарты электронды жүйеге еніп, бірыңғайланған. Сонымен қатар сала қызметкерлері шектеу шаралары кезінде онлайн жүргізілген түсіндіру жұмыстары нәтиже бергенін айтады. Ал еңбек саласында қандай да бір құқық бұзушылық болса, құзырлы мекеменің әлеуметтік парақшасына хабарлауға болады. Карантин кезінде біз бақ және әлеуметтік желілер арқылы жұмыскерлер мен жұмысшыларға еңбек кодекс талаптарын түсіндіріп келдік. Нәтижесінде еңбек құқығы саласындағы субъектілер, атап айтқан жұмысшылар мен жұмыскерлердің еңбек құқықтарының бұзылу тәуекелі едәуір азайды. Ғұмыры ғасыр Талдықорған қаласының тұрғыны Анна Тимофеевна Шепелева қарашада 100 жасқа толды. Көнегөз қала әкімдігі мен ардагерлер кеңесінің арнайы тізімінде алғашқы үштікте тұр. Ғасыр жасаған тағы екі кейуана бар. 100 жылдығымен тарихананы қала әкімі Ғалымжан Абдраимов құттықтап шықты. Анна Тимофеевна Шепелева ғасыр адам, көне көздің көрмеген тарихы жоқ. Революциядан кейінгі кезең, азаматтық соғыс, аштық, нәубет, отан соғысы. Тың көтеру, ғарыш кезеңі қайта құру тәуелсіздік. Бір сөзбен айтқанда тірі шежіре. Биыл 100 жасқа толды. Бір ғасыр жасаған қария әлі де тың жүріп ширақ қимылдайды. Бүгінде немерелерін жеткізіп, шөберелерінің қолынан су ішіп отыр. Көп жасаудың сыры адамдық пен еңбекте дейді кейуана. Пайымдауынша, жан дүниесі таза, сабыры мен қанағаты бар, қайырымды адамдар қартаймайды. Мен өмір бойы шылым шегіп, шарап ішіп көрген емеспін. Әрдайым үйден тамақтанатынмын. Адамдарға кек сақтамаймын. Жылы шырай танытып, мейірімді болдым. Барлығына сабыр мен қараймын. Жақсы ниетті адамға жаратқанда жар болады. Анна әжей бұрынғы Андреевка, қазіргі Қабанбай өңірінен. Бастауыш сыныпта мұғалім болған. Кейін партия мектебін тәмамдаған. Кеңестік үгіт-насихат саласында еңбек еткен. Құрмет белгісі орденімен марапатталған. Жары Жеңіс сарбаз еді. 26 жыл бұрын көз жұмды. Бүгінде екі қызының құрметін көріп отыр. Абыз ананың жатса тұрса тілегі бір. Ел амандығы, заман тыныштығы. Мадина Несіпбек, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Мен ішпеген у бар ма? Талдықорғанда Сарқан аудандық өнерпаздар театры өнер көрсетті. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай ақын өміріне негізделген қойылым қойды.
Саркан аудандық өнерпаздар театры 2014 жылы құрылған. Қазіргі уақытта оның құрамында 17 адам. Репертуарында батыл көжектер, төрт кемпер, бір шал, пай-пай жас шыбайларсында әр жанрдағы басқа да қойылымдар бар. Жетекшісі театр тарланы Саят Мерекенов. Карантин кезінде үзіліс алған мәдени орда өз көрермендермен қайта қауышты. Құдайға шүкір білім бар алған, білік бар жетеді, тәжірибе мол. Ал енді осыны көрге арқалып кеткенде не табам? Осыны ауданда өсіп келе жатқан өнерпаз жастар бар. Бойымдағы өнерді соларға дарытып үйретіп кетсем деген ой арман, а дегенде осы мақсат болды да сонымен былтыр осы істі ақырындап қолға алып бастап бердім. Абай асты! Кім? Абай асты! Абай асты дегенше кемел атадан кем төккізді? Албасты басты десеңші! Я бұл Абай жолындағы күнтумен Оразбайдың зарлыны, шындықты шымбайына батыр айтатын Абайдан зәрезап болғандағы көрінісі. Адуынды ақынға шыдас бер алмай, әкесі Құнанбайға жамандап барадақ. Мұнда әділетсіздік, қараңғылық пен күндестік отының маздаған тұсы сүйреттіледі. Кеңгірбайдан өрген сағандан өлгенін сөйлікті, ерлік етпек пелі Кеңгірбай. Ес қазақ тайтпағанда орта жүзге қажеге, сымжырмалақ шұбар төс, Кеңгірбай аты Құрандай. Құранымды таптап өлімге өшірді мұна бай. Көріністі Құнанбай рөлін қойылым режиссері Саят Мерекенұлы ойнайды. Абай образын 23 жастағы Әділет Әбжаппаров сомдады. Жас жігіт бұл рөлді сахналауға 2 ай дайындалыпты. Мамандығы мұғалім, саласы басқа, әйткенмен өнерге деген іңкәрлік өз дегенін жасады. Басқа емес, алғаш рет Абайды сомдап халық алдына шықты. Күн ашықта мойныңда, күн жауында қойныңдасың, Оразбай. Тентек сөздің тоқпағындасың. Сотқар сөзің сойындасың, Оразбай. Өз болмысыңды өзің білмеуден асқан сорлылық жоқ. Алғашқы ойным театр сахнасында актер ретіндегі ең бірінші бүгін қойылымым оңай емес, қиыншылықтар болды. Сол замандағы Абай атамыздың елімізге жерім деп уайымдаған, елдің мұңын жырлаған сол бір сәттерді сезіну енді оңайға түскен жоқ. Жалпы қойылымның авторы ақын Иран Ғайып, ол халыққа сахналық бейін арқылы озбырлықты, әлдінің әлсізге жасайтын әлім жеттіктерін ұсынғысы келеді. Бұл күні облыстық Сүйінбай атындағы филармония залы лық толмаса да, театр сүйер қауым көркем көріністен көз алмады. Ыстық ықыластарын жанарындағы жалынмен танытты. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Волейболдан 23 жасқа дейінгі қыздар арасында Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Талдықорғанда бірінші тур ұйымдастырылды. 8 команда қатысады. Олардың барлығы ұлттық лигада ойнайтын клубтардың қосалқы ұжымдары. Бұл тізімде 7-2 командасы бар. Жерлестеріміз әзірге топ бастап келеді. Алматы облысының волейболшылары осы жарыста Нұрсұлтан, Алматы, Павлодар қаласы мен шығыс және солтүстік қазақстандық волейболшыларды жеңді. Алдағы күндері Қарағанды мен Алтай 3 командалармен кездеседі. Бұл кезең қарашаның 28-і күні аяқталады. Жалпы ел біріншілігі 5 турдан тұрады. Осыдан кейін екінші тур ойындары Семейде 90 айында өтеді. Здесь по 16, по 20 лет. Турнирде бақ сынап жатқан волейболшылардың дені 16 мен 20 жас аралығындағылар. Осы жарыс қорытындысы бойынша еліміздің жастар құрамасы жасақтаймыз. Жетісу 2 командасы жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Олар барлық қарсыласын ұтып, турнирде жеңілсіз келеді. Екінші орынға солтүстік Қазақстанның қуанышы жайғасты. Алматылықтар үздік үштікті құрап тұр. Бас жүлде үшін тартыс осы ұжымдар арасында өтеді деп ойлап отырмыз. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күні амандықта қауышайық.